Кешірімділік бұл ислам дініндегі үлкен мәні зор ұғымдардың бірі. Әр мұсылман кешірімді болуға қандай қателік болмасын, қандай бір жағдаймен бетпе-бет келмесін, оған кешіріммен қарай білуге міндетті. Әрі осы кешірімділік қасиетіне өзін тәрбиелеуге, өзін баулуға тырысуы керек. Өйткені бұл бірінші кезекте жаратушы иенің өте бір кешірімділігімен байланысты. Құран кәрімде жаратушы иенің өзіміз мұсылман үмбеті күнде сыйынатын, күнде табынатын жаратушы иенің өте кешірімді екендігі ескертіледі. Ал оны дәріптеуші Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламда ол да өзінің өте бір кешірімділігімен ерекшеленген. Өзінің өмірінде тағдыр тауқыметін қанша тартса да өзімен жауласқан адамдарды, өзіне қастандық жасаған адамдарды, өзінің жақындарына қастандық жасаған адамдарды, жақын жолдастарына өмірін қиған адамдарды, бұлардың барлығына да кешіріммен қарап, ең соңында өзінің кешіргендігін айтқанын көреміз. Бұны біз Меккенің азат етілу оқиғасынан да көреміз. Меккені азат еткен уақытта сол уақытқа дейін өзіне жасамаған жамандық қалмаған барлық мүшріктерге ешқандай кек сақтамай сол күні кешіргендігін жалпақ жұртқа жариялаған. Міне бұл жерде біз әрине айтуға оңай, дегенмен өмірде кешірімділіктің маңызды екенін көреміз. Біз мұсылман үмбеті кешірімді пайғамбардың үмбетіміз. Сол себепті де осы кешірімді қасиетті әрдайым әр мұсылман үлгі тұту керек. Қоғамдағы адамдар арасындағы қарым-қатынаста, туыстар арасындағы қарым-қатынаста осы кешірімділік әрдайым негізгі ұстаным болу керек. Міне бұл кешірімді болу деген сөз татулыққа қызмет етуді білдіреді. Кешірімді болу деген сөз адамгершіліктен кетпеуді білдіреді. Сыйластықты үзбеуді білдіреді. Сол себепті бір мұсылман қоғамы ретінде осы кешірімдік қасиетін ерекше маңыз беруіміз керек.